Халықтың жайлы өмірі үшін жасалып жатқан жұмыстарға барша жұрт жауапкершілікпен қарағаны жүн. Бұл міндет тек билікке ғана тән болмауы керек. Әсіресе, көпқабатты тұрғын үйлер мен олардың аулаларында жүргізілетін абаттандыру, көгалдандыру ісіне тұрғындар да бір кісідей атсалысып, өз мүлкіндей қарағаны маңызды. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев мүлік иелерінің бірлестігі және жай серіктестіктерді құру мәселелері талқыланған кеңесте осылай деді. Мүліктік меншік иелерінің институтын енгізу жөніндегі реформаның елде жүзеге асырылып жатқанына жылдан асты, яғни тиісті заңнамаға толықтырулар енгізіліп, бір үй, бір бірлестік, бір есепшот қағидасымен мүлік иелерінің бірлестіктері мен жай серіктестіктер құрыла бастады. Басқарудың жаңа тетіктерін енгізу бойынша біздің өңір республикада екінші орында. Биылғы жоспарда облыста жалпы 1814 басқару органын құру қажет болса, нақтылы кезеңде 45% орындалған, яғни 104 мүлік иелерінің бірлестігі, 705 жай серіктестік құрылған. Бірақ осы жүзеге бірлестіктердің жұмысының нәтижесі қандай? Аты дардай болғанымен, заты бұлыңғыр серіктестіктердің жұмысы неге көрінбей жатыр? Облыс әкімі жұртшылықтың жайлы жағдай үшін жасалған жұмыстарға сол бірлестіктер тарапынан тиісті қадағалаудың жоқтығын айтты. Сіздер осы қаланың тұрғындар неге ұйымдастырмайсыздар? Мысалы, жаңағы ардагерлер бар, ақсақалдар бар, неге айтпайсыздар? Олар ана, мен айтам, кейбірде ана балкондан шығып күліп тұрады, сендер тазалай беріңдер. Ұяттары жоқ бар, ешқандай деген, намыс деген жоқ. Сол елді мына құрылып жатқаны бәрі сол үшін емес, біз оны ұйымдастыру үшін. А ол жоқ бізде. Дәл солай бір мүмкін, дәл солай. Сол үшін басқарма, мына қаланың әкімі бар, ауданның әкімдері бар, солармен бірігіп жұмыс істеу керек. Оларға түсіндіріп айту керек. Одан кейін мына жазылып тұр ғой, норматив актілерді бекіту. Осы норматив актілерде сол тұрғындардың өзінің жауапкершілігі болу керек. Егер сол соған қарамаса, мынандай мынандай шара қолданады деп. Штраф салына ма, жоқ, басқа бола ма деген сияқты. Олардың бірі ойлайды ғой, вот мен мынау менің жеке меншігім, маған ешкім дейді, олай болмайды. Сен жеке меншігің жай түсінікті, но бірақ сен осы мемлекеттің азаматысың, осы қаланың тұрғынысың, сондықтан сен соған жауап бересің деп. Кезінде біз ана мәслихаттың несін қабылдаған жоқпыз ба? Жаңағы благоустройство, мына озеленение, тағы басқа сондай бар ғой енді. Сол жерде жазылған жауапкершілігі. А оны біз ұмытып кеттік, қағазға қол қойдық, бітті жатыр ана жерде. А соны пайдаланып ана тұрғындардан сұрауымыз керек қой. Ол үшін оны ұйымдастыру керек, қадағалау керек, бағалау керек. Басқарудың жаңа нысандарына көшу жөнінде тұрғындар арасында түсіндірме жұмыстары жүргізіліп, жиындар өткізілген. Бірақ бұл жеткіліксіз. Жұртшылықпен кері байланыс жоқтың қасы. Әр үйден құрылған бірлестіктер мен серіктестіктер қарамағындағы көпқабатты тұрғын үйлер мен аулалардың тазалығына, жөндеу жұмыстары мен абаттандыруды қадағалап қана қоймай, тұрғындарды тарту мәселесіне де ден қою керек. Ағаш суармаса ертең қурайды. Ана аулаларда қойылған жаңағы анау балдардың ойнайтын қондырғыларға қарамаса ертең әрине сынады. Балдар деген топырлап аяғымен мініп атады, оны ешкім қарамайды. Әке шешесі көрсе де көрмегендей болады. А соны бүйтіп суретке түсіру керек. И одан кейін баспасөзге шығару керек, міне деп. Әкесі мынау, шешесі мынау деп. Халық білу керек қой, кімнің қандай мәдениеті бар екенін, тәрбиесі бар екендігін, қандай жанашырлығын. Біз енді әрбір аулаға бір-бір полициядан қоя алмаймыз ғой енді. Кеше ғана жасағандарды уже қарасаң, ертеңіне сындырып отырады. Ол тек қана билік үшін керек емес қой. Соның бәрі жасалып жатқан тұрғындар үшін ғой. Бердібек Сапарбаев кеңес отырысында құрылуы тиіс қалған бірлестіктердің жұмысын аяқтап, нормативтік құқықтық актілерді бекітуді тапсырды. Сонымен бірге қадағалау жұмысына белсенді азаматтар мен зейнеткерлерді тартуға кеңес берді. Ал оларға айлықты көбінесе игермей қалып қоятын қоғамдық жұмыстардың қаржысы есебінен төлеуді тапсырды. Айгүл Тілеуханқызы, Руслан Бегалы, Жамбыл Ньюс.